Шоу-бизнесті дау-дамайсыз елестету мүмкін емес. Қызыл кілем бойымен жалт-жұлт еткен киіммен жүріп өтуден бөлек, сахнаның сыртында да өмір бар. Басы дауға қалған отандық танымал өнер иелерінің оқиғасы Голливудты шаңға қақтырар. Ендеше, назар салайық. 2017 жылы қандай атышулы жаңалықтар болып еді? Алғашқы кейіпкеріміз ай десе аузы, күн десе көзі бар Ақбота Сейтмағамбет. Даудың басы Бикештің әзілкеш Дәурен Айдарқұловпен көңіл жарастыруынан басталды. Ғашықтарға қатысты айтылған пікірлер әртүрлі. Бірі кешью тобының экс-солисі ұйыған отбасының шырқын бұзды десе, бірі әйелқұмар еркек үрімдей қыздың басын айналдырып алды деп сөккен. Ал Айдарқұловтың ұлды болуын Инстаграм парақшасына ұялмай жария еткені тіпті отқа май құйып жіберді. Бұл аздай Айдарқұловтың мына сөзі тағы бар. Мені шабыттандыратын тек бір адам бар. Ол Ақбота. Маған ұнайтын себебі ол қарапайым әрі кербез. Әдемі киініп жақсы көріну өте дұрыс, бірақ осының бәрі тағы ішкі жан дүниемен үйлессе тіпті керемет. Ақбота дәл осы сипаттауға сай келеді. Екі ескі әйелімді бір супер жаңа әйелге ауыстырғым келеді. Бұл Сәбит Әбдіхалықовтың 4 жыл бұрынғы сұхбаты. Әзілдеп айтылған сөзі 2017 жылы шындыққа айналғандай. Себебі актер 4 бірдей қыз тапқан әйелі Алтынай Жорабаева мен ат құйрығын үзіскен. Бұл ажырасу әлеуметтік желіде әлі де талқыланып жатыр. Риза мен сіздер ма? Ажырасыңыз. Құрыңызда шығып кетуіңіз есік ашық. Мен ешкімге қиналған жоқпын. Мен ешкімге концертіме келмесең де өліп қалайын деп жатырмын, мына жерде ауыр жетпей жатыр, асылып өлейін деп жатырмын деген жоқпын ағай. Мен міне сіздерге оттың басы, ошақтың қашы, үйдегі проблемамды айтып жатырмын ба сіздерге? Болмаса менің басымда мынандай кредит бар еді деп жатырмын ба ағай. Ұлы дала баласы тыңдармандарын ренжітті. Павлодар қаласында өткен концертінде әнші Төреғали Төреәлі жасы келген қарияға көпшілік алдында дөрекі сөз айтамын деп басы дауға қалды. Айтыскер ақының бұл қылығы желіні жарып, мұрнын аспанға шүйіретін әншілерді ойландырып тастады. Айтқан сөзіне есеп бермеген ол кейін істеген ісіне өкініп, көпшіліктен кешірім сұраған-ды. Бірақ бұл жағдайды еш өзгерткен жоқ. Насырға шапқан даудың немен тынары әзірге белгісіз.